Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Ақмарал Тасболатова. Мен сіздерге бүгін Биэпик компаниясының LF8 өнімі жайлы айтатын боламын. Жалпы LF8 өнімі, оның бізге қандай пайдасы бар, қандай жағдайда бізге көмектеседі, қандай әсері бар, оның қандай ерекшеліктері бар және де қандай сертификаттары бар, оның құрамы қандай, қанша жастан бастап ішуге болады және не себепті мен LF8 өнімін таңдадым. Міне, осы сұрақтарыңызға мен сіздерге бүгін жауап беремін. LF8 ол сергектік пен өмірлік күш қуат эликсир энергиясы. Қазіргі таңда теңдесі жоқ бірегей өнімдердің бірі. LF8 ол жасушалық тағам, тамақтану өнімі, яғни клеточное питание. Оның мақсаты – денені күшті, жігерлі, шыдамды етіп, жасушамызды тағаммен қамтамасыз ету. Нәтижесінде ағзамыз өз ауруларымен өзі күресетіндей жағдайға жетеді. Яғни біздің әрбір жаралы клеткаларымызды қалыпқа келтіре отырып, иммундық жүйемізді күшейтіп, иммунитетіміз біздің аурулармен өзі күреседі. Әрбір клеткамыз қалыпқа келіп, сау клетка туылады. Және LF8-дің қандай пайдасы бар? Ағзаға күш қуат пен энергия беріп, көтеріңкі көңіл күй сыйлайды, шаршауға жол бермейді, есте сақтау және назар аудару қабілеттілігін арттырады, күні бойына жақсы көңіл күй сыйлайды, жұмыс істеу қабілеттілігіңізді арттырады, иммундық жүйеңізді нығайтады, бұлшықеттер мен буындарды емдейді және де зат алмасу процесін жақсартады, ішкі ағзамызды тазалайды, күйзеліске, стресстерге төтеп береді және де басыңыздың ауруын болдырмайды. Сонымен қатар бұл өнімнің денсаулыққа берер пайдалары өте көп. LF8 сізге қалай көмектеседі? Яғни ол сіздің алғашқыда иммундық жүйеңізді күшейтеді және де клеткаларыңызды қалыпқа келтіреді. Одан кейін созылмалы аурулар біртіндеп жоғала бастайды, энергия және жұмыс істеу қабілеттілігіңіз артады, тұрақты шаршау сезімі жоғалады, қандағы қант мөлшерін және холестеринді түсіреді, беттегі қара дақтарды азайтып, витилиго, экзема ауруларына жақсы көмектеседі, дене салмағын қалыпқа келтіреді, темекі мен ішімдікті қойдырады, ұйқыңыз жақсарып, мидың жұмыс істеу қабілеттілігін арттырады, тырнақ, шаштың, терінің күйін жақсартады. Оның айрықша ерекшеліктеріне тоқталсақ, құрамы толығымен табиғи, ағзаға және миға оң әсер етеді. Құрамында 23 табиғи өсімдік компоненттері бар. Капсуласы өсімдік шикізатынан жасалып және де қабыршақпен оралған. Бір капсула күнделікті жеміс жидек пен көкөністердің нормаларының 50%-ын орын алмастырады және капсуланың әсері 15 минуттан кейін сезіле бастайды. Сақтау мерзімі өндірілген күннен бастап 2 жыл. LF8 кімге керек? Егер де сіздің басыңыз ауырып, басыңыз айналса, жұмыс істеу қабілетіңіз төмендесе, жиі суық тиіп ауырып қалатын болсаңыз, әрдайым шаршай беретін болсаңыз, артық салмақтан құтылғыңыз келсе және де көңіл күйіңіз болмаса, дәрумендердің жетіспеуі, иммунитеттің әлсіреуі, осы аталғандардың ішінен өзіңіздің бойыңыздан біреуі байқалса, онда сізге LF8 өнімі қажет. Бізге күнделікті 90 түрлі тағам қоспалары ағзамызға түсіп отыру қажет. Оның 60%-ы минералдар, 16-сы дәрумендер және 12-сі амин қышқылдар және де 3%-ы негізгі май қышқылдары. Біз қазіргі уақытта олардың жеткіліксіздігінен бізде ағзамызда әртүрлі аурулар пайда болады. Олардың орнын толтыру үшін бұрын соңды 20 түрлі препарат қабылдау керек еді. Ал қазіргі уақытта керемет технологияның арқасында осы барлық қоспаның бәрі бір-ақ капсуланың ішінде. Яғни сіз капсуланы іше отырып, өзіңіздің ағзаңызды, иммунитетіңізді күшейтіп және де тәулік бойына сіз сергек болып жүресіз және де тәулік бойына сізге керекті ағзаңызға дәрумендер мен микро және макроэлементтердің, май қышқылдарды ағзаңызға қамтамасыз етеді. LF8-дің формуласы, яғни құрамы үш негізгі компоненттен тұрады. Ол супер адаптогендер қоспасы, ол біздің организмімізді зиянды және әсерге төзімділігін арттыратын заттар, және барлық адаптогендерге күшті қалыпқа келтіруші және нейрорегуляциялық әрекет бар. Зат алмасу процесін жақсартады және де біздің ағзамыздың ішкі энергия деңгейін көтереді. Келесі табиғи энергетиктер қоспасы, ол біздің энергия деңгейімізді арттырады. Шаршағыштықпен күресуге көмектеседі. Зейін салуды, ойлауды жақсартады. Ағзадағы артық майларды ыдыратады. Үшінші қоспасы бұл бүтін тағамдық нутриенттер қоспасы. Яғни құрамында бұның табиғи жеміс-жидектер мен көкөністерден тұрады. Міне адаптогендер қоспасына келетін болса, құрамында кордицепс саңырауқұлағы бар, міне луинжи саңырауқұлағы, чага, қызғылт радиола, гуарана және бакопа мания. Келесі табиғи энергетиктер қоспасына жасыл кофе мен ермате кіреді. Үшінші көкөністер мен жемістер қоспасына шпинат, брокколи, сәбіз, қызылша, шитаке саңырауқұлағы, қызанақ, алма, апельсин, анар, жүзім, құлпынай, мүкжидек және қара жидек кіреді екен. Міне көмектеседі. Радиола бұл бізде тыныштандырғыш және қуаттандырғыш өнім ретінде қолданылады. Ол ағзаға жалпы қуаттандырғыш әсерін жақсы тигізеді. Рейши саңырауқұлағы бұл Жапония мен Қытай елінде мәңгілік өмір саңырауқұлағы болып танылған. Бұл саңырауқұлақтың құрамында белсенді ингредиенттер иммундық жүйемізді күшейтеді. Кордицепс бұл табиғи антибиотик. Бұл біздің иммундық жүйемізді күшейтіп, жақсартып және өмірлік күшті және төзімділікті арттырады. Чага бұл құрамында органикалық кислота кіретіндіктен, бұл бірегей саңырауқұлақ ағзаға терапевтік әсерін жақсы тигізеді. Осы сутегі иондарын реттейді және де қалыпқа келтіреді. Гуарана бұл клиникалық зерттеулердің нәтижесінде бұл есте сақтау қабілетімізді және зейін салу, назар аудару қабілеттілігіміз жақсарғанын байқаған. Парагвайлық шай бұл көңіл күйді көтеріп және де бізді қуаттандырғыш сусын ретінде қолдануға болады. Және бакопа бұл мидың клеткаларын нығайтып және де ынталандырады. LF8 бұл денсаулық пен жасару эликсирі. Яғни бұл Қытай, Тибет және орыс медицинасында, аюрведа, үнді медицинасының рецепттерін үйлестіріп, бәрін біріктіріп, адаптогендік формула құрған. Яғни LF8-ді сіз қабылдау арқылы өзіңіз иммундық жүйеңізді күшейтіп, орталық жүйке жұмысын тұрақтандырып, ойлау қабілетіңізді жақсартып және стресстік жағдайға салынуын азайғанын байқайсыз. Және де көңіл күйіңіз жақсарғанын және көру қабілетінің жұмысын жақсарғанын байқайсыз. Бұл LF8 700-ден аса аурудың алдын алады. Соның ішінде маңызды онкологиялық аурулар, жүрек қан тамыр аурулары, аллергиялық, аутоиммунды ауруларда, қан диабетінде және де басқа да эндокриндік жүйке ауруларында жақсы қолданылады. Не себепті мен LF8 өнімін таңдадым? Бұл организмге ешқандай кері әсері жоқ, керісінше пайдасы өте күшті. Және қолдану кезінде қауіпсіз және өте ыңғайлы, яғни бірақ капсулада. Нәтижесі көп күттірмейді, әсерін уже 2-3 күннен кейін байқай бастайсыз. Одан кейін міне халал сертификаттары бар, көріп тұрғандай, және де көптеген адамдардың әртүрлі аурулардан айыққан нәтижелері бар. Міне оларға тоқталып кетсек, міне мына кісі витилиго ауруымен ауырған, яғни бұл медицинада неизлечимый, яғни емделмейтін аурудың түрі. Бірақ міне клеткалары, ағзасы клеткалармен, клеткалары, поврежденный клеткалары қалыпқа келе отырып, міне өз ауруларымен күресіп, бетіндегі витилигосы кете бастаған, яғни алапес ауруы дейді ғой. Міне кішкентай балада да болған, бұның да бетіндегі кеткен. Мына қызды қарасақ, аллергиясы болған бетінде, аллергиясы да кеткен. Мына кісіге де жақсы көмектескен, міне жасарған мынаның төбедегі мына апайды көрсек, беті кәдімгідей тартылып жасарғанын байқаймыз. Азуға жақсы көмектеседі, міне мына кісілерде жақсы азған. Міне қарап отырсаңыздар, 2-3 айдың ішінде 12 кило салмақ тастаған адамдар бар. Өте керемет адамдардың отзывтары. Енді бір айта кететін жағдай, есте сақтайтын, бұл LF8 бұл ауруларды емдемейді. Ағзаны нығайтып, бұл керекті дәрумендермен қамтамасыз етеді. Нәтижесінде ағзамыз өзі аурулармен өзі күреседі. LF8 бұл әлемдегі ғажайыптардың бірі. Сіздің өз денсаулығыңыз өзіңіздің қолыңызда. Егер де осы LF8 өнімі жайлы тапсырыс бергіңіз келсе, 3 қадам жасауыңыз керек. Ол біріншісі интернет дүкен арқылы тіркелу, екіншісі тапсырыс беру, және де үшіншісі почта арқылы тапсырысты алу. Тапсырыс беру инструкциясын көргілеріңіз келсе, осы видеоның астынан таба аласыздар. Және де өнім жайлы сұрақтарыңыз болса, мен номеріме хабарлассаңыздар немесе WhatsApp-қа жазсаңыздар болады. Жақсы, сау болыңыздар, келесі видеода кездескенше. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар және лайк басыңыздар.